Армысыңдар, балалар. Қайырлы күн. Бүгін Нұртөре ханзада сендерге робот құрастырып үйретеді. Наш робот такой хастудек. Нау қол мынаға, сол қол мынаға. Сол аяғы. Артына мынандай қоямыз. Сосын біз ұшатын реп істейміз. Бүйтіп, сосын бүйтіп. Сосын мынау жилетке мынаны қоямыз. Ой, бәрекелді. Бұл роботтың атын кім қоямыз біз? Толағай қоямыз бұл роботтың атын. Иә. Жарай ма? Иә. Жарайсың. Бұл роботтың атын Толағай қою себебіміз қазақтың ертегісіндегідей үлкен батыр болсын, тау көтеретін Толағай болсын деп қойдық. Енді Ал енді біз дәу роботты жасаймыз. Дәу роботты қиын емес жасауға. Бірінші мынау, сосын барып мынау, мынау аяқ. Енді біз мынаған қарап істейміз. Сары, сосын ашық сары қосамыз екеуімен. Мынау аяғы. Енді біз қызылды астына қоямыз. Төбесіне көк. Енді біз мынау сарылауды екеуін аламыз. Мына қоямыз. Сосын біз бүйтіп істейміз. Мынаға қоямыз мынаны. Сосын тағы мынаны. Ай, жоқ. Мынаны мынаға. Мынаны мынаға. Бұл құрастырып жатқан не болады бізде? Қолы болады, иә? Иә. Бәрекелді. Енді басына мынаны қоямыз. Бұның түсі қандай? Көк. Бәрекелді. Сосын мынау тағы да көкті жоғары қызылға қоямыз. Бұл жерде, балалар, біздің қойғанымыз қызыл. Бұл роботтың басы болып есептеледі. Енді мынау екеуі болсын, мынандай. Қанаты, иә? Иә. Роботтың қанаты. Қазіргі заманауи роботтар әрқашан ұша алу керек. Діттеген жеріне жету үшін. Енді мынау ашық сарылауды бүйтіп қоямыз. Бәрекелді. Бұл астыңғы реактор есебінде ұшуға арналған құрылғы болсын, жарай ма? Жарайсың. Енді мынаны біз қоямыз. Мынаға орын жоқ. Орын жоқ па екен? Иә. Жарайды, орын жоқ болса, біздің роботымызды бері қаратып көрсетіп жібер. Роботтың түрін көрсін. Міне, құрметті балалар, YouTube сүйер қауым, міне біздің роботымыз дайын. Бұл үлкен робот. Енді біз кішкентай роботты Толағай атадық. Енді үлкен роботтың атын сіздер қойыңыздар, сіздер табыңыздар. Қандай деп қоямыз, балалар? Роботтың аты қандай болсын? Үлкен робот екен өзі. Бұл Нұртөре ханзаданың құрастырған екі роботы. Сау, қош болыңыздар. Нұртөре, қол бұлғап қой балаларға. Бәрекелді.